Павлодарда екі бірдей елді мекенде су басу қаупі бар. Баянауыл ауданы Қараашы елді мекен аумағында құтқарушылар екі күн бойы болып қатердің алдын алу жұмыстарын нәтижелі аяқтады. Ал Ақтоғай ауданы Шолақсор ауылында жағдай қиын. Себебі Сілеті өзені арнасынан асуға таяу. Соңғы тәулікте мұнда шамамен 40 миллион текше метр су құйылды. Қазір облыстың төтенше жағдайлар және құтқару қызметі түгелдей осында ауылды айналдыра бақылау бекеттері қойылып, қажетті техника жұмылдырылды. Апатты жағдай орын ала қалған жағдайда ауыл тұрғындары көшуге дайын. Судың деңгейі әр жарты сағат сайын тексеріледі. Бұдан бөлек ағын су арнасы күніне бірнеше рет тікұшақ арқылы бақыланады. Теоретически существует угроза подтопления села. Теориялық тұрғыдан алғанда олды су басу мүмкін. Өйткені әр минут сайын судың деңгейі 5 сантиметрге көтеріліп отыр. Бірақ біз екі күн ішінде бірнеше жерден бөгеттер орнатып, тасыған суды басқа жаққа бұрып жіберуге дайын отырмыз. 50-ден аса техника жұмыс істеп жатыр. Бастапқыда әбігерге түскен ауыл тұрғындарының көңілі жайланды қазір.